Сәлеметсіздер ме? Эфирде эксперт бағдарламасы студияда мен экономист Жанар Тайжанова. Бүгін біз энергия тиімділікті арттыру жолдары тақырыбында әңгімелесетін боламыз. Бүгін бізде қонақта осы мәселе негізінде ғылыми зерттеумен айналысатын экономист, PhD доктор Сәуле Зейнолла. Қош келдіңіз, Сәуле Жанатқызы. Рахмет. Бүгінгі таңда энергия тиімділікті арттыру жолдары бойынша Қазақстандағы мәселе қаншалықты өзекті деп ойлайсыз? Енді қазақтың бір жақсы сөзі бар ғой, осы өзектілігін сипаттайтын. Жүзден жүйрік, мыңнан тұлпар деген. Сонда мысал ретінде біздің көшбасшымыз ол бізге үлкен бір бағдарламаны, үлкен көрсеткіштерді негіздеп, индикатор көрсеткіштерді бізге бағалап қойып жатыр. Сондықтан біз оған жету үшін біз көп деген жұмыс жасауымыз керекпіз, жұмыс атқаруымыз керекпіз. Сіз білесіз, Жанар, осы сұрақ бойынша Қазақстанда энергия үнемдеу бағдарламасы 2020 деген бар. Сол бағдарлама бойынша біз 2020 жылға дейін экономиканың энергия сиімділігін біз 25%-ға дейін төмендетуіміз керек. 25%-ға? 25%-ға дейін. Енді бұл қарапайым тілмен түсіндірсек, ол қандай мәселе десеңіз, ол кәдімгідей бір үлкен жоспар. Көп жағдайда энергия тиімділікке біз қарасақ, көбіс ойлайды екен, энергия тиімділік ол энергия сақтау. Немесе энергия үнемдеу деп ойлайды. Бірақ енді біз сипаттамасын негізгі осының негізін түсінсек, ол кішкене басқаша болады. Энергия тиімділік дегеніміз, мысалы ретінде сіз 1000 киловатты үнемдеп отырып, оны жұмсап отырып, сіз қаншалықты өнім шығарасыз. Бірінші бағытта, бірінші жылы сіз мысалы ретінде 1000 киловатт арқылы 100 орындық жасадыңыз деп айтайық. Онда ол бір көрсеткіш. Ал келесі жылы сол 1000 киловаттқа сіз енді 100 емес, 150 орындық шығарасыз. Сонда бұл бізге айтады, бұл өндіріс энергия тиімділігін артырып жатыр. Неге? Өйткені ол энергияны белгілі бір бағытта оны азырақ сетеді. Сонда энергия тиімділік ол энергияны тиімді қолдану және соның негізінде біз үнемдеуге жете аламыз деп айтсақ болады. Сосын соңғы кездері жасыл экономиканы енгізу туралы көп айтылып жатыр. Но энергия тиімділікті және жасыл экономиканы алатын болсақ, арасындағы байланыс қандай? Енді тағы да қарастырсақ, кейде бір мақаланы көріп қоясың, кейбір кісілердің интервьюларын көргенде де, тағы да бұл жерде бір қызықты, бір нені байқайсыз. Сонда бұл жерде қандай байланыс десеңіздер, былай қарасақ, жасыл экономика дегеніміз ол жалпы табиғатқа, қоршаған ортаға бір жақсы бағытта оны ластамау, оны қорғау деген технологияларды қолдансаңыз, сонда ол жасыл экономикаға жатады деп айтады. Ал енді бұл энергия тиімділікпен қандай байланыс бар дегенде, сонда бұл жерде қараңыз, егер адамдар ойланса, қалай үнемдеу энергияны, оны қалай дұрыс бағытта істету десекте де, сонда біз энергияны кішкене азырақ істетеміз. Азырақ істеткенде ол тағы да қоршаған орта туралы ойлау деген біз бағытта боламыз. Тағы да осы энергия тиімділікті біз қарастырсақ, әрине бұл да бұл оңай нәрсе емес, неге өткені сала өте көп экономикада, Жанарсыз білесіз. Мысалы ретінде энергия тиімділік ол құрылыста болады. Соңғы кездер болып жатқан трендтерге назар аударайықшы, бізде мынадай мәлімет бар. Мысалы ретінде егер трендтерге қарастырсақ, ол келесі нелерде бар. Сіздер білесіздер, соңғы жылдары мұнайдың бағасы тұрақты емес, ол белгілі нәрсе. Көп деген елдер енді оған қатты бір көңіл бөліп, бізде де білесіз, енді ол құпия емес. Бұл жерде сыртқы факторлардың әсері. Сонда бұл жерде де тағы да көп деген елдер соны түсініп, осы мұнайдан кішкене әрғарай басқа бағытта жүрсек деп ойлайды. Неге? Өйткені сіз білесіз, Жанар, егер бір нәрсеге тәуелді болып қалсаңыз, сіз оған бағынасыз. Дұрыс қой? Сонда қазіргі негізгі тренд сол мұнайдан кішкене басқа жолдарды табу, энергияны дұрыс бағытта қолдану десек те болады. Мысал ретінде, бұл жерде энергия тиімділік деген жоспар, осы энергия тиімділікті қатысты жобаларды қарастырсақ, сонда көп жағдайда ол қаржыға немесе инвестиция сұрақтарына тіреледі. Өйткені ол бәрі ақша, ол ешқандай немесе көпе емес. Сондықтан бұл жерде қазіргі негізгі дүниежүзілік тренд, сонда жақсы инвестициялық жаңа көздерді табу деген трендтер де бар. Сонда қазір экономистер ойланады, қалай бұл саланы тартымды, инвестиция үшін тартымды жасау деген деді, тағы да бұл тренд. Тағы да біз қарастырсақ, өнеркәсіп жағынан да қатты бір көңіл бөлініп жатыр. Өйткені біз алдында айтып кеттік, бізде бір белгілі жоспарларымыз бар ғой. Ол сол жоспарларға кіреді, қабілеттілікті
қабілеттілікті артыру. Бәсекеге қабілеттілікті артыру экономиканың, Қазақстан экономикасының бәсекеге қабілеттігін артыру да бар ол жоспарда. Сонда өнеркәсіп ол өте маңызды бір сала. Егер өнеркәсіп қабілетті болмаса, бәсекеге қабілетті болмаса, онда әрине экономикада сондай бір жақсы көрсеткіштерге жете алмайды. Сонда қазір дүниежүзінің тағы да бір тренді ол өнеркәсіпке кәдімгідей көп деген технологияларды қарастыру және оларды дамыту деп есеп болады. Төртінші тренд мына жерде қарастырсақ ол тағы да мұнаймен байланысты, сол мұнайды өндеудің бағасын кішкене төмендету және дұрыс сол бағытта сол арқылы энергияда энергияның бағасына әсер ететін байланысын түсіну деген осындай бір тренд. Ал жалпы әлемдік деңгейдегі көрсеткіштерді алатын болсақ, еліміздегі энергия тиімділік көрсеткіштері қандай? Қараңыз, мына жерде мен қазір бұл жерде де бір бір сөз бар ғой, қазақтарды көп зерттеген сайын түсінесің, е, әлі тағы да көп нәрсе бар, әлі де алдымызда дархандала бар деген сондай ойлар болады ғой. Сонда енді менде де жыл сайын әр жылда бір жаңа ақпарат тауып алып оны тереңірек ойланам деген сайын ойлаймын, әлі де көп нәрсе бар екен. Сонда бұл жерде де бір көзқарас жоқ мына жерге. Сонда кейбірлер айтады, біздің жағдайымыз жаман емес деп ойлады. Басқалар айтады, жоқ, мүмкін емес, енді басқа бағыт жоқ. Енді бірақ ресми түрдегі көрсеткіштерді қарасақ, онша жақсы емес деп айтуға болады жандар. Неге? Өйткені, мысалы ретінде осы саладағы Жапония, ақш, тағы да басқа керемет елді, еуропалық елдерді қарасаңыз, олардың энергия тиімділігі Қазақстанмен қарағанда өте жоғары. Біз 4-5 есе артамыз. Мысалы ретінде көрсеткіштерімізді салыстырсақ, сонда қандай үлкен бір не. Бірақ бұл жерде тағы да бір үлкен мәселе бар, жаңа есептеу мәселесі. Сіз экономистсіз, білесіз, иә, есептеу жолдары әртүрлі болады. Сондықтан есептеудің нәтижесі де әртүрлі болуы мүмкін. Біздің міне қазір Қазақстанда өткізілетін осы сұрақты есептеуге арналған сұрақтар, стандарттар, ол кішкене дүниежүзілік стандарттан айырмашылығы бар. Сондықтан мен ойлаймын, кейбір девиация дейді ғой, негізі көрсеткіштерінде болуы мүмкін бұл жерде де. Бірақ егер жалпы трендтермен салыстырсақ, жалпы көрсеткіштермен қарастырсақ, мен ойлаймын, тағы да Қазақстанға бұл бағытта көп жұмыс күтіп отыр алдымызда. Мысалы үшін мына көрсеткіштер бізге нені айтады? Еуропалық одақтағы, жаңағы Бразилия, Қытай, Индия елдеріндегі бұл қандай көрсеткіштер? Бұл жерде қарастырсақ, баға бойынша 20 жылдыққа дейін бұл трендтер қалай осы елдер дамиды. Сонда бұл кімнің жоспары? Бұл дүниежүзілік, бұл жерде осы кәдімгідей статистикалық агенттіктер болады, олар кәдімгідей осы сұраққа бағытталған болады, ол дүниежүзілік статистикалық зерттеулерді жүргізіп, сол негізінде ресми түрде ол жариялайды. Бұл не үшін жариялайды десеңіз, өйткені әр ел сонда бағыттарын түсінеді, сол бойынша жоспарлап ары қарай жүре береді деп ойлаймын. Мына көрсеткіштерге біз тоқтасақ, онда сіз көресіз. Әрине, бұл жерде сала бойынша да әртүрлі өзгерістер болуы мүмкін. Мысалы ретінде ақш көлік бойынша немесе ғимараттар бойынша алдыда болса, бұл мысалы ретінде басқа өнеркәсіп жағында кішкене артта болуы мүмкін. Сонда көп жағдайда бұл жерде жалпы көрсеткішті алып, сол бойынша бағыттап қарайды. Бірақ не қараңыз, мына жерде өнеркәсіп, көлік саласы және ғимараттар саласы өте үш маңызды сектор деп есептеледі энергия тиімділікті бағалауда. Сонда осы негізгі көрсеткіштерді бағалап қарастыруға да болады. Сонда қазақстандық да мына жерде соны өте біз анық. Иә, сол Қазақстанға келетін болсақ, біздің елімізге қатысты соңғы жылдары осы салада нақты қандай жұмыстар атқарылуда? Нақты бір мемлекеттік деңгейде бағдарлама қабылданып, заңнама өзгеріп, немесе кәсіпкерлерді тарту жолдары? Мен ойлаймын, бастамасы 2013 жылы өте жақсы бастамасы болған, бағдарлама мен алдында айтып кеткен. Ол энергия үнемдеу 20-20 деген. Тағы да ол арғырай бағыты бар ғой, 2050-ге дейін екесе азайту энергия сиымдылығын, экономиканың энергия сиымдылығын. Бұл бағдарлама кәдімгідей жоспар ретінде түсіріліп отыр мемлекеттен. Осылай кәсіпорындар жұмыс істеу керек. Сонда осы бағытта қазір мен білгенімде көптеген кәсіпорындар олар энергоаудит өткізіп жатыр. Бұл өте жақсы нәрсе. Неге? Өткені бұрын ешкім ол туралы ойланған жоқ. Енді қазір нарықты зерттесеңіз, мен жылда сол нарықтарды зерттеп отырамын, қалай болып жатыр, не болып жатыр, қандай өзгерістер болып жатыр десек, сонда қазіргі кезде осы энергоаудит жүргізетін
компаниялардын арасында кәдімгідей бәсекелес жағдайын байқап отырмыз. Бірақ олар тек қана сол энергоаудитпен ғана шектеліп қояды, иә? Қазіргі кезде, иә. Өте сирек компаниялар энергоаудиттен кейін келесі қадамға жылжай алатын компания. Өте аз, өте сирек. Көп деген нәрсені байқасаңыз, ол деген шетелдік компаниялар. Немесе шетелдік қатысумен, ол тағы да дұрыс нәрсе. Неге? Өйткені біз қайтадан велосипед шығара алмаймыз. Сондықтан мен ойлаймын, дұрыс шетелдің ең жақсы нәтижелерін істетіп, оны тиімді қолдансақ, ол да өте жақсы бір шара болар еді. Бірақ мен айтқанымда, осыны біз зерттесек, біз келесі бір түсінікке келдік. Мысал ретінде жарайды, көп компанияда энергоаудит жүргізіліп кетті. Сосын осы энергоаудиторлар айтады сізге, Жанар, сіздің компанияңызда енді көп деген мәселе бар. Мысал ретінде терезеден жылу тез кетеді, есіктеріңізді ауыстыру керек, мына жылу жүйесі көнерген, анау мынау деп көп деген сізге кәдімгідей жоспарын құрып береді. Сосын сіз айтасыз, онда бұл технология бойынша бұны өзгерту, жаңғырту қаншаға, қандай ақша болады, ақшасын айтып берсеңіз десеңіз, мысал ретінде осы айтады, 15 миллион. 15 миллионға сіз мысал ретінде жабдықтың бәрін сатып орната аласыз. Сонда арғарай енді қай жерден сатып алам деп ойлайсыз ғой, қай жерден алам, ол ақшаны қайдан біз қаржыландыру көздеріне тоқтайықшы, жалпы осы саланы арғарай дамыту үшін, иә, сол кәсіпкерлерді осы салаға әкелу үшін біз жалпы қаржыны қайдан аламыз? Қараңыздар, мемлекет бізге дұрыс бағытта бастамасын беріп отыр, бағдарламасын көздеп, мысалы ретінде заңнамаларын соған келтіріп айтып отыр, бұл керекті сұрақ, жұмыс істеңдер деп бізге енді қолымызды ашып отыр ғой, байқасақ, міне жол ашық деп. Ал енді тек қана енді мемлекетке қарап мемлекеттен ақша күте берсек те болмайды. Неге? Өйткені мемлекеттің ақшасы барлығына ол жетпейді. Сондықтан дүниежүзілік тәжірибесіне қарасақ, өте маңызды жеке сектордың инвестициялары. Тағы да қарастырсақ, Қазақстанды инвестиция жағынан қарасақ, немесе қаржы жүйесін қарасақ, ол жақсы дамыған. Дұрыс қой, Жанар, мен келсем, бірақ жалпы осы салаға енді қаржыны құю үшін кәсіпкерлерді онда ана жоспарды ары қарай да. Мысалы ретінде сізге энергоаудиторлар айтты, осындай мәселелер бар, осындай жабдықтарды алу керек, нету керек. Сонда сіздің енді екінші сұрағыңыз, ойбай, 15 миллионды қайдан табамын? Мен оны қазір қалтамнан шығара алмаймын. Неге? Өйткені ақшаның барлығы осы айналымға кетіп жатыр. Мен қалай болса да осы компаниямды дұрыс жолға қойып, ары қарай пайда табуым керекпін деп ойлайсыз ғой. Екінші деңгейдегі банк осыған ақша бере ме, несиені бере ме? Иә, сонда мысал ретінде екінші мәселе бере алады. Өйткені сіз білесіз, энергия саласы ол приоритет ретінде есептеледі біздің Қазақстанда экономика саласында. Өйткені ол өте маңызды ғой. Иә, сонда мысал ретінде мен ойлаймын, бұл жерде де осы жолды жақсы бір бағытты қолдануға болады. Сіз білесіз, Жанар, мысал ретінде қазіргі кезде жас жанұяларды баспанамен қамту деген көп жақсы бағдарламалар жүріп жатыр ғой. Мемлекет бастамасын берді, екінші деңгейлік банктердегі банктермен жұмыс жасап жатыр, олар қаржыландырады. Сонда бұл жерде де немесе инвесторлар, жеке инвесторлар, осындай банктер болса, солар осыған сізге келіп, мысалы ретінде сіз Жанар банкке барасыз, менде осындай мәселе, банк маған ақша бөле ала ма десе, сонда банк мысалы ретінде сіздің бизнес жоспарыңды қорып, бұл ақша қайтады екен, тағы да мемлекет маған көмектеседі екен ғой, иә, мысалы ретінде пайыздық жағынан. Онда мен қолдаймын деп, әрине ол сізге де банк қолдады дейік, иә. Сіз бизнес жоспар бойынша сіз жаңағы жобаңызды іске асыруды бастайсыз, иә, кәсіпкер ретінде. Ал енді біздегі бір үлкен проблема сол тұрғындардан, тұтынушылардан, ақшаны жинау. Кәсіпорыннан бастайық, иә, бірінші. Міне мысал ретінде, Жанар, сіз дұрыс айтып отырсыз, сіз дұрыс, біз түсінген мәселені сіз де қазір осыған келіп отырсыз. Біз түсінгеніміз, сонда осындай контрагенттер жетіспейді. Кәсіпорын, энергоаудиттік компаниялар, инвестор банктер, сонда екеуінің арасында жүретін, екеуін жалғайтын бір контрагенттер жоқ бізде. Сонда оларға бір консалтинг компаниялар керек болып тұр, Жанар. Мысалы ретінде кәсіпкерлерге айтады, мен сізге бизнес жоспарыңызды жазып беремін, түсіндіріп беремін, ол тиімді болады, сіз қорықпаңыз, 15 жылда қайтарып аласыз бұл ақшаны. Өйткені бұл, сіз білесіз ғой, коммуналды төлемдер өсіп жатыр жыл сайын. А сіз ойланыңызшы, міне тренд бойынша коммуналды төлемдер 10% төлеп жатса, өсіп жатса, а сіз мына жерде былай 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 үнемдеп отырсыз, ол біріншіден. Екіншіден, сіз өз ақшаңызды салмайсыз. Сонда түсіндіретін адамдар
Өйткені, мысал ретінде, осы тақырыппен біз айналасқалы 4-5 жыл болды. Сонда біз қайтадан құрылған жоспарымыз бар. Бірінші жылдар, 1-2 жыл ол методологияны құрастыру. Екінші-үшінші жылдар біз қазір соған көшіп отырмыз. Мысал ретінде, нақты бір тұрғын үйді алып, сол бойынша энергоаудит өткізіп, сол бойынша кешенді түрде түсіну қандай жабдық керек, қандай жаңғырту керек бұл неге. Қандай біз нәтиже аламыз? Алматы қаласында. Одан кейін инвестиция тарту оған, одан кейін осы жобаны жүзеге асыру. Сонда Жанар, сіз тағы да бір жақсы бір мәселені көтеріп отырсыз. Үлкен мәселе Қазақстан үшін ол, мысал ретінде, коммуналды төлемдерді уақытында төленбейді. Енді бұл проблеманы қалай шешеміз? Қандай нақты ұсыныс бере аласыз? Тағы да дүниежүзілік тәжірибе мол ғой. Сонда өте маңызды сол дүниежүзілік тәжірибені зерттеп, талдап, ең маңызды бізге келетін жолдарын алып келу. Мысалы ретінде қалай осы Қытай Халық Республикасында осы мәселе қалай шешілет деп сұрасаңыз болады жандармен. Қалай шешілет десеңіз өте қызықты. Ол жерде мысалы ретінде электр қуатты алайық, бізде сіз білесіз, сіз пайдаланасыз, одан кейін айдың соңында сізге кәдімгі дейін. Келесі айдың 25-сіне дейін төлеймін. Сіз соны төлейсіз. Солай бізде болып жатыр. Қытайда ондай емес. Олай ол жерде кәдімгі дейін электроқуат счетчиктер үйде, әдеттегі біздегі дейін емес. Ол жерде электрошетчик астында кәдімгі дейін карта салатын орны болады. Сіз сол картаға ақшат саласыз. Алдын ала. Әлі электр қуатты алмай жатып. Жоқ, 10 мүн тенге, 5 мүн тенге өз жағдайыңызға қарайсызды. Сол карты, әдеттегі бізде кредиттік карталар бар, соған аударасыз ақшаны интернет банки арқылы. Содан кейін счетчикке қоясыз, сосын ғана сізде жарық пайда болады. Мысал ретінде ол тек қана электроқуат емес, газ да айтайық. Газ мәселесі де бізде де бар ғой. Ол жерде де тағы да шешілген. Ол жердің газ счетчигі де кәдімгідей картасыменен жабдықталған, сондықта газға тағы да алдын ала төлейсіз, картаңызды қосасыз. Сонда ешкім... Бұған біздің халық дайын ба алдын ала төлеу? Қараңыз тағы да. Бұл тағы да мен түсінемін, адамдар айтатын шығар, қазірдің өзің жағдайымыз қиын, енді оның бәрін қиып тастадыңыз. Бұл жерде көрдіңіздер ма, егер мәселе болмаса, ар жағынан дауда болмайды. Сен өзің уақытында төлемедің, саған керек емес, онда алмайсын. Сонда бұл жерде ең үлкен мәселе, сондай электрошетчиктермен жабдықтау. Олар қалай істеді? Мысал ретінде бізде де бар электрошетчиктің ауыстыратын мезгілі болады. Сонда олар бірақ нете салмады. Мысал ретінде жаңа үйлер енгізіледі ғой. Сонда олар жаңа үйден бастады. Жаңа үйлерге осындай счетчиктерді қойып тастады. Біріншіден. Екіншіден ескі үйлерде счетчик ауысады ғой, уақыты болады. Сіз білесіз, сондай счетчиктерді ауыстырғызады. А баға сондай қатты айырмашылығы жоқ. Сонда бұл жерде ол қатты қысымға келмейді, ақырын-ақырын ол сұрақта шешіледі. Бұл нақты қадамдардың бірі шынымен. Ал бізде қаз қалай болып жатыр? Мысал ретінде электроқуат, біріншіден сіз оны сетіп болып, одан кейін төлейсін. Екіншіден, мысал ретінде соған қатысты компаниялар, олар қаншама адамды жұмысқа алып, сол адамдар сіздің үйіңізге келет, ай сайын ана счетчикті бақылап отырады. Бұл да шығын, үлкен шығын. Шығын. Мен түсінем, ол тағы да жұмыс орын, тағы да басқа мәселелер шешек, бірақ тағы да біз келсек, ол басқа маңызды сұрақтарды шешуге көмектеспейді бізге. Тағы да осы, тағы да бір немен сұрақпен бөліскім келеді, тағы білесіз, жылу жүйесін бойынша жылудың төлемдері де өте жоғары ғой, жанары бізде де. Сондықтан да адамдарды да соны төле алмай жатады. Дұрыс қой. Ол біз асықпай қыс бойы төлейміз. Ауыл ақша уақытында түспегенсін, кәсіп орынға өте қиын жағдайға келеді. Әрине, олар өз ақшасын уақытын алмаса, адамдардың жалақысын қалай төлейді? Ана кезекті шикізаттарын қалай алады? Өте қиын. Осы мысал ретінде Қытай Республикасында келесі де шешкен. Қазан айында басында белгілі бір бақыт белет, алдын ала 3-4 айға төліп тұстайсыз. Ол кәдімгі де қомақты сомма болады.
Олар, ой, это мен мәселем емес. Жылу керек па, төле дейді. Mm-hmm. Сонда адамдар алдын ала біледі. Мен он қазанда төлеуім керек пін, деп, жаз бойы жинайды сол ақшаны. Көрініз ба? Алдын ала төлеп тұстайды да, тағы да мәселе шешіліп отыр. Сонда бұл жерде ақшаның айналымы тоқталмай қалады. Ешкім артынан жүгірмейді, нетпейді. Көп мәселер оласылай нарықтық түрде шешіледі. Ал енді Сауле Жанатқызы, осы мынау энергия тиімділік арттыру саласында, менің ойымша, енді халықаралық бір стандарттар да бар шығар. Соны біздің мемлекетте енгізуге қалай қарайсыз? Қажет пе? Қаншалықты қажет болса? Өте қажет. Тағы да бұл үлкен сұрақтар келесі дей. Мен ойлайым, қайтадан бір нәрсе ойлап табу керек емес, егер ол бар нәрсе болса. Кәдімгідей дүниежүзілік банкі бар осындай стандарттарына энергия тиімділігіне қатысты. Ол банктер жыл сайын толтырыла береді, өйткені бұл жерде тоқтамай тұр, олар әр қарай дамытып отыр. Сонда мысал ретінде бізге былай шешсек те болады. Сол стандарттарды мысал ретінде зерттеп, гармонизация жасау дейді ғой, ол Қазақстанға қайсысы келеді, қайсысы келмейді, өйткені мысал ретінде бізді басқа елмен салыстыру енді қиындау болады, әрине. Сондықтан. Тағы да көп адамдар стандарттарменен маркировканы кішкене шатастырып алады. Стандарт дегеніміз ол сіз осы жұмысты қалай жасау, жұмысты қалай орналастыру мысал ретінде, оны қалай өнінде, оны мұнай қалай орау деген стандарты болады. Ал сонда сіз сол стандартты сақтасаңыз, сізге маркировка беріледі. Сіз көрген шығарсыздар мысал ретінде электронды нелер жабдықтар сатқанда, холодильник болсын, тоңазытқыш болсын, теледидар болсын, кейде маркировкалар жатады. Класс А, класс Б деп кете береді. Сонда соған қатысты бағасы да әртүрлі болады. Мысалы ретінде біз оған қатты көңіл бөлмейміз. Неге? Өйткені біз үшін біз әлі үйренішті емес, ал шетелді қатты оған көңіл бөледі. Ол жерде тіпті ол мақтаныш деп есептеледі. Егер компания жасыл технологияны істетіп, осындай дұрыс маркировкамен жабдықтарды істетсе, онда бұл компаниямен жұмыс жасауға болады екен. Бұл онда дұрыс екен, дұрыс бақытта келеді. Стандарттарды енгіздік тек, кәсіпкерлерді тарттық бұл саланы ары қарай дамыту үшін. Енді жалпы қарапайым тұрғындар осы энергия тиімділіктен қандай пайда алады? Мысал ретінде алдындағы жобада біз тоқтап кеттік қой, мысал ретінде біз айтып жатырмыз, қазір екінші қадамымыз біздікі, біз кәдімгідей Алматыдағы бір үйді белгілеп қойдық, сол жерде біз энергоаудитті өткізіп алып, ары қарай осы жоспарды басынан, жобаны басынан аяғынан дейін енгізіміз керек. Сонда біз неге бастадық десек, осы үйден, өйткені сол үйдің тұрғындары өздері түсінді. Мына қараңызшы, міне біз ыстық суға қандай төлеп жатырмыз, мына электроқуатқа қалай төлеп жатырмыз. Сіз жанар білесіз, мысал ретінде сіздің үйге кірген ол электроқуат ол бір, ал мысал ретінде сол қосымша жазықтарға электроқуат жарық беріліп отырады ғой, соны қалай біз бөледі, онан алады да тұрғындарға бөліп тастайды ғой, сол қымбат болып жатыр. Мысал ретінде ол 24 сағат жағылып тұрса, мысал ретінде ол кәдімгідей ақша ғой. Сонда сол тұрғындар ойлана бастайды, бұны қалай өзгертуге болады деп. Біз айттық, жоспарлап көрейік, осындай болсақ. Сонда тұрғындар, олар біледі, мысал ретінде қазіргі жылы біз 2000 теңге төлесек, келесі жылы 3000 теңге әрі қарай көбейе береді. Ал егер жаңа технологияны енгізсек, сонда ол келесі жылы 3000 емес, 2500 теңге төлеуі мүмкін. Ақша жағынан үнемдейді, иә? Ақша жағынан үнемдейді. Жақсы. Енді Сауле Жанатқызы, сіз осы мәселемен бірнеше жыл бойы ғалым ретінде айналысып жүрсіз, иә? Қазақстанда энергия тиімділік бойынша келешегі қандай, перспективаларын қалай бағалайсыз? Бір қысқаша болжам жасап көрсеңіз. Мен ойласам, егер нақты қадам жасалса, онда жақсы перспективаларды болады. Мен ойлаймын, біздің экономистерде осы индикативті көрсеткіштерді қойғанда олар бекерден бекер қойған жоқ. Ол оған жете аламыз дегендей бір жоспармен қойып отыр ғой. Бірақ енді мен өзім экономист болғанмен, мен түсінемін, формальды түрде жүргізу, тек қағазда көрсету деген ол дұрыс емес. Ол тек қана нақты қадаммен, осындай нақты жобаларменен прецедент дейді ғой. Прецедент жасау керек. Сонда мысал ретінде бір үй солай жабдықталса, келесі көршілер соны көріп, оларды да біз осылай жасасақ деп ойлана бастайды. Сонда сұраныс болғанда нарықта кәдімгідей осындай компаниялар, консалтинг компаниялар істей бастайды. Сіз айтқандай, 2050 жылға дейін екі есеге жетеміз бе азайту жағын? Егер нақты қадам жасасақ, жетеміз. Егер тағы да осында қадам болмаса, жете алмаймыз. Жақсы, көп рахмет сізге әңгімеңізге, ісіңізге сәттілік тілеймін. Рахмет. Осымен біздің бағдарламамыз тәмам. Келесі жүздескенше, қош сау болыңыздар.